Ассаламу алейкум. Бүгін сіздерге қалай тегін бизнес план табуға болады интернет арқылы, соны сізге үйретемін. Тегін бизнес план қазір бастаймыз. Біріншіден, мысалы, кез келген бір сала бойынша бизнес пландарды көрейік. Көргенде енді іздейік. Мысалы, Баубайхана бизнесі. Бұны мысалы былай іздейміз. Бизнес план по организации пекарни деген жерден кейін қызық басталады. Тура осы жерде ағылшын немесе латын әрпімен PDF деп жазамыз. PDF. Қазір іздеп көрейік. Открытие пекарни деп мысалы PDF файлда жасалған барлық бизнес пландарды шығарады. Кез келген бизнес планды ашып көрейік. Дайын бизнес план шыға келді. Былайша PDF-сіз іздейтін болсаңыз да сайттар ашылады. Сайттардан енді оны ол жерде объемный бизнес план табу өте қиын. Көрдіңіз бе? Дайын бизнес план. Мысалы, мынаған бизнес планды қарайық. Бұл да тура сондай. Дайын бизнес план. Міне. Дайын. Барлығы дайын тұр. Тек жүктеп алсаңыз жеткілікті. Мына жерде жүктеуге болады. Осы сайттан тікелей өздеріңіз. Мына жерде сохранить деген тұр. Осыны сохранить болсаңыз скачать етіледі. Солға жүктеп болсаңыздар болады мысалы. Сохранитесь. Болды. Файл сізде сақталып тұр. Басқа да бизнес пландарды да көруге болады мысалы. Бизнес план дегенді қалдыра салайық та PDF-ті қалдырайық. Мысалы бизнес план. Қандай бизнес планды айтсақ болады. Мысалы бизнес план разведение КРС Ирғарамал. Міне Ирғарамалға қатысты бірнеше бизнес пландар шықты. Міне дайын. Ешқандай тегін сатып алмайсыз, еш жерден ақшаларыңыз шығынданбайсыздар. Тегін бизнес план міне дайын тұр. Мына жерде скачать етіп аласыздар. Болды. Бұл тәсіл Google-дан іздеудің бұл тәсілінің сиқыры, бұл мына PDF деген жазылады. Осы PDF деген жазуды жазсаңыздар дайын бизнес планды скачать етесіздер. Кейін енді оны мысалы бұл PDF форматта ғой, бұны арнайы интернетте қызмет түрі бар. PDF-ті Word түріне аударады. Сол Word түріне аударып скачать етіп өзіңіздің мәліметтеріңізді жазсаңыз да болады сол файлға. Ол өзіңізге арналған бизнес план болып шыға келеді. Енді оны ол тәсілді алдағы видеоларда сіздерге түсіндіріп айтатын боламын. Осы каналға жазылыңыздар. Келесі видеода сіздерге қалай нөлден бизнес план жазуға болатын оңай тәсілді көрсетемін. Ешқандай бизнес план жазудың маманы болу қажет жоқ. Бұл да бір лайфхактың түрі.
каналға жазылсаңыздар, алдағы уақытта сол видеомды көре алатын боласыздар. Ал келесі кездескенше күн жақсы болсын ағайын.